Армысыздар, Ирбис телекомпаниясын эфирінде Айтарым бар бағдарламасы студияда Альфия Омарова. Бүгінгі бағдарламамызда біз қызылша індетінің қаупы жайлы сөз қозғамақпыз. Сауалдарымызға жауап беруге Ғалым Сұлтанов атындағы Павлодар облыстық ауруханасы инфекциялық орталығының дәрігер-инфекционисті Айзада Қожахметова келіп отыр. Арнамыздан ауыспаңыздар, тақырыпқа қатысты сауалдарыңыз бар болса, төменде көрсетілген нөмірге хабарласуларыңызға болады. Сондай-ақ бізде WhatsApp желісі жұмыс жасайды, ол телефонға тек қана хабарламалар қабылданады. Сәлеметсіз бе, студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы кеш. Жалпы Айзада Төлеуболатовна, ең алдымен осы бұқаралық ақпарат құралдары мен жалпы танымал парақшалар балаларда қызылшаның өршуі жайлы, белең алғаны жайлы айтқан болатын. Жалпы тамыз айында бізде балаларда қанша жағдай тіркелді. Жалпы осы айда қызылша дертінің індетінің жалпы өршуі деген, белең алуы деген ақпарат қаншалықты рас? Жалпы бұны біз эпидемия деп алып қарасақ болады ма, сөз кезегі өзіңізде? Павлодар облысы бойынша қызылша дерті анықталған болатын, ол ақпарат рас. Біздің инфекционды орталықта тамыз айында 7 науқас қызылша дерті бойынша емделіп шыққан. Қызылша дерті қазіргі кезде белең алып жатыр, себебі көп адамдар вакцинациядан бас тартып жатыр. Соның әсеріне және де қызылша ауруы бұл жоғары контагиозды, яғни ауру ықтималдығы өте жоғары, жұқтыру қауіп өте жоғары ауру болғандықтан облысымызда осындай жағдайлар тіркелген болатын. Енді кезекте жалпы көрермендерге толығырақ айтып өтсеңіз, жалпы осы қызылша індеті несімен қауіпті, жұқтырған адамдарда бұл қалай өршиді, осы жайлы толығырақ айтып өтсеңіз, сөз кезегі өзіңізде. Енді қызылшаны ауруын біз дерт ретінде қарастырамыз, бұл пандемия емес. Және қызылша ауру, бұл инфекционды ауру болғандықтан өте жұқпалы ауру болып саналады. Бұл қызылша ауруының басқа аурулардан ерекшелігі бұл жедел басталуында. Алғашқы бірінші тәуліктен бастап, үшінші тәулікке дейін бұл катаральды симптомдар, яғни мұрнын бітелуі, тамақтың ауырсынуы, жөтел, әлсіздікпен көрінсе, аурудың 4-5 күндері науқастарда бөртпе болады. Бұл бөртпенің сипаты, бұл дақты папулезді, яғни ұсақ дақтар түрінде адамның ең басында беті, одан кейін денесіне, одан кейін аяқ жақтарына бұл бөртпе пайда болады. Яғни кезек бойынша денені жоғарғы бөлігінен бастап, төменгі бөлікке дейін арғарай бұл бөртпе басып кетеді. Бұл бөртпелер бір-бірімен қосылып кететін жағдайларда болады. Және де қызылша дерті өте қауіпті ауру саналады, себебі қызылша дертінде науқастарды оқшаулау керек. Науқастарды оқшаулау кезінде бұл адамда бөртпе пайда болған күннен бастап 5 тәулікке дейін изоляциялау керек. Және де қызылша дерті бұл тек қана жоғарғы тыныс жолдарын және де мұрын жұтқыншақты зақымдап қана қоймайды, төменгі тыныс жолдары пневмонияға алып келетін жағдайлар да болған. Сондықтан да бұл ауру өте жұқпалы және де қатерлі деп санаймын. Және де бұл ауру кезінде науқастар сөйлеу не түшкіру кезінде ауа тамшылы жолымен бұл вирустың тамшыларын бір-біріне жұқтырады. Сондықтан да бұл аурудың арғырай таралып кету ықтималдығы жоғары болып саналады. Сондықтан да бұқаралық ақпарат құралдары сіздер осындай қызылша дерті туралы адамдарға ақпаратты арғырай жеткізуіңіз жақсы деп ойлаймын. Енді кезекте осы өзіңіз айтып отырсыз ғой, өте қауіпті індеттердің бірі деп. Жалпы осы қызылшадан қалай қорғанса болады, бұл тек вакцина арқылы ғана ма? Осы жайлы толығырақ айта кетсеңіз. Қызылша ауруының арнайы алдын алу профилактикасы жоқ, бірақ алдын алу профилактикасы ретінде тек қана вакцинациялауды қарастырады. Вакцинациялау қазіргі Қазақстан Республикасының вакцинациялау тізбесіне сәйкес
науқастар ауырмасы үшін баланы 9 айынан 6 жаста вакцинациялайды. Және де егер де медицина қызметкерлері болатын болса, студенттер Мұсалмед Академияны оларды 21 жасынан бастап, әр 10 жыл сайын вакцинациялаудан өткізеді. Жалпы, егер ересек адам қай уақытта вакцина жасатқан есінде болмаса, есінде қалмаса, ревакцинация жасатуға болады ма? Әрине, ревакцинация жүргізуге болады. Ревакцинация бойынша облысымыздың кез келген емханасында қызылша вакцинасын алуға болады. Ал осы вакцинаның уақытында алмау жалпы көбінде қазір осы бас тарту вакцинадан жайттар орын алып жатыр ғой. Бұл қаншалықты қауіпті болуы мүмкін? Қазір кезде вакцинациялаудан бас тартқан адамдардың саны өсіп жатыр. Бұл менің ойымша жақсы жағдайларға алып келмейді. Біріншіден ол қызылша дертінің және де қызылшадан бөлекте инфекционды аурулардың тарауы ықтималдығының артуына алып келуде. Осыған дейін енді кеңес үкіметі кезінде қызылшадан барлығы мысалы вакцинацияға өткен кезде қызылша өте сирек кездескен, ал қазір кезде қызылша ауруымен ауырған науқастар өте көбеюде. Себебі бұл вакцинация алмауына және де вакцинациядан тіптен бас тарту нәтижесінде деп ойлаймын. Енді кезекте жалпы осы індеттің тез таралатын өзіңіз айтып өттіңіз. Жалпы таралуының қандай жолдары бар, осы жайлы толығырақ айта кетсеңіз? Қызылша дерті жаңа өзім айтқандағыдай бұл жоғары контагиозды ауру болғандықтан бұл ауа тамшылы жолмен науқас адам түшкіргенде сөйлегенде арасында 100-200 метр қашықтықта болған кезде бұл РНК вирусты болғандықтан бұл вирустың тамшылары жақын тұрған адамға таралады және де жақын маңдағы бөлмеде осы вирустың мөлшектері болғандықтан бұл айналадағы науқастардың барлығы сол вируспен ауыру ықтималдығы жоғарылай береді. Жалпы өзіңіз айтып өттіңіз ғой, қызылша індетін жалпы жұқтырған адамды оқшаулау керек деп. Ал ол кісімен кейін қандай қарым байланыста болуға болады? Үйде жатып. Қызылша егер де асқынбаған жағдайларда болатын болса, ол үй жағдайында изоляцияланады. Ал егер де қызылшаның асқынған ауыр дәрежесі болса, онда инфекционды орталықта бізде мельцеровский бокстар болады. Сондай бокстарда оқшаулайды. Себебі қызылшаның ауыр түрлерінде, мысалы пневмония болатын болса, және де өзім жоғарыда айтқандағыдай, бұл қызылша дерті кезінде дақты папулезді бөртпені геморрагиялық сипатында болатын болса, ауыр дәрежесінде бөртпелер болатын болса, онда ондай науқастар инфекционды орталықта ем алу қажет. Өйткені ауыр дәрежесінде болса қызылша, онда уже толық түрде ем алу керек. Ал егер асқынбаған жағдайда болса, онда бұл учаскелік дәрігердің бақылауында болу керек. Осы қызылша індетінің жалпы адам ағзасына тигізетін қауіпі қандай, осы жайлы толығырақ айта кетсеңіз? Салдары қандай болуы мүмкін жалпы? Қызылша дертінің алып келетін салдарлары өте көп. Біріншіден бұл бас миының және жұлынның қабынуы, бұл менингиттер, менингоэнцефалиттер, гепатиттер, диарея және де бұл науқастарда қызылшадан асқынған пневмония жағдайлары кездескен болатын. Және де қызылша дерті көбінесе бұл балаларда кездеседі және кейбір жағдайларда қызылша дерті аяғы ауыр әйелдерде де болады. Қызылша дертімен алғашқы триместрде ауырған науқастар, жүкті әйелдерде ол уақытынан бұрын босану, өлі ұрық немесе өздігінен аборт жағдайлары тіркелген болатын. Себебі қызылша вирусы бұл РНК тобындағы вирус болғандықтан бұл жүкті әйелге тератогенді әсер етеді. Қызылшамен ауырған жүкті әйелдер орталық жүйке жүйесі жағынан және де
жүрек қантамыр жүйесі жағынан науқастарда сол, сол әйелдің ұрығындағы туылған балалар осы жүрек қантамыр жүйесінің ақауқтарымен, нерв жүйесінің ақауқтарымен дүниеге келуде. Және де кейбір жағдайларда жүкті әйелдер соңғы триместрінде үлкен сұрақтарда қызылша ауырумен ауырған науқастарда кездескен болатын. Бұл үлкен сұрақтардағы жүкті әйелде қызылша ауырумен ауырған жағдайда туа пайда болған қызылша мен нәрестелер дүниеге келеді. Енді дүниеге келген қызылша ауырумен нәрестелер бұл қызылшамен өте ауыр түрде ауырады, және де оны емделуі де ұзақ уақытты қамтиды. Ал жалпы осы қызылша індетінен қанша уақытта емделіп шығуға болады? Өзіңіз айтып өттіңіз ғой, егер бала туған жағдайда анасы қызылшамен ауырса, онда ол ұзақ уақыт емделеді деп өзіңіз айтып өттіңіз. Ал жалпы ересектерде балаларда қызылша қанша уақыт аралығында емделіп шығуға болады? Жағдайына байланысты қызылшаның бұл дәрежесі жеңіл түрде, орташа ауыр дәреже түрде кездеседі. Егер де жерде жеңіл дәрежесіне қызылша болатын болса, жаңа өзім айтқандағыдай, алғашқы үш тәулігінде катаралды симптомдармен болатын болса, яғни мұрынның бітелуі, тамақтың ауырсынуы, бас ауруымен, ал төртінші, бесінші тәулігінде бөртпелер пайда болған кезде, бұл науқастар негізінен 14 күн, 17 күнде емделіп шығады. Осыны ретте жалпы қызылша індетінің емдеу жолдарына тоқтала кетсеңіз, бұл вакцинадан бөлек, оқшаулаудан бөлек тағы қандай шараларды жасалынады? Қызылша ауру анықталған жағдайда біріншіден бұл төсек режимі. Өйткені алғашқы тәуліктерде дене қызуының жоғары болуына байланысты бұл науқастарды температурасын, қызбасын түсіру керек, және де су балансын қалыптастыру керек, яғни суды көбірек беру керек. Және де бұл науқастарда вирусқа қарсы интерферон препараттарын тағайындаймыз. Қазір кезде біз виферон свечасын тағайындаймыз, және де А тобындағы витаминдерді тағайындаймыз. Егер де қан анализдерінде қабыну белгілері болатын болса, және ұзақ уақыт қызбасы сақталған жағдайда, онда бұл науқастарға біз антибиотиктер тағайындаймыз. Жалпы бізде облыста 7 жағдай тіркелді деп өзіңіз қаламызда айтып өттіңіз. Қазіргі таңда жалпы осы қызылша індеті бойынша ахуал қандай? Тұрақты ма? Қазіргі кезде қызылша дерті бойынша облысымызда жағдай тұрақты. Облыс бойынша қызылша дерті бойынша түрлі лекциялар оқытылуда. Халықты барынша ақпаратты беруге тырысып жатырмыз. Бұл тарапта тағы да бір жағдайды қарастырып өтсек, қазір міне күз мезгілі де келіп жетті. Өзіңіз білетіндей, бұл мезгілде суық тиіп, жалпы ауырып қалатын адамдардың саны көп деп кездеседі. Сонымен қатар осы тұмау жайлы сөз қозғасақ, жалпы тұмау инфекциялық ауруға жатады ма? Ең алғашқы сауал, осы сауалға жауап бере кетсеңіз. Тұмау бұл вирусты ауру саналады. Тұмаудың өзі бұл респираторлы синцалды вирустарын қатарына кіреді. Грипп тұмау дейміз ғой, гриппта бұл жоғары контагиозды, яғни жұқтыру ықтималдығы өте жоғары ауру болып саналады. Гриппке қазіргі кезде бұл осы қыркүйек, қазан айларынан бастап ауыратын науқастар саны күрт болады, себебі бұл адамдарда жаңағы салқын тию, жаңағы адамдар көп шоғырланатын жерге барғандықтан өздерін бұл ауа тамшығы жолымен сөйлегенде, түшкіргенде бұл жұқтыру ықтималдығы жоғарылайды. Және де бұл жабық интернаттар болсын, жаңағы военный казармаларда адамдар көп шоғырлануына байланысты грипп жағдайлары көп тіркеледі. Және де бұл грипптерді аяғы ауыр әйелдерге және жас 65-тен асқан
қауіп тобындағы науқастар үшін өте қауіпті болып саналады. Себебі гриптің де асқынулары өте көп септеледі. Ал жалпы қазір осы тұмау бойынша біздің облыста жағдай қалай, қала бойынша? Қазір кезден грипп бойынша жағдай қалады тұрақты. Бірақ сонда да грипп анықталған жағдайлар бар. Ондай науқастар біздің инфекционды орталыққа да жүгінеді. Көбінесе жүкті әйелдер жүгінеді. Өйткені бұл аурудың алғашқы кезінде жедел түрде көрінеді. Жаңағы респираторлы катаральды симптомдармен, бас ауруымен ерекше, дене қызуы жоғарылайды. Және кейбір жағдайларда бұл мойын болсын, маңдай аймағында қат ауырсынулармен және де әлсіздікпен көрінуіне байланысты грипп қазір кезде өте белең алады. Жалпы осы тұмауға қарсы екпе жайлы сөз қозғасақ, оның қандайдан бір кері әсерлері бар ма, және екпені қай жерден алуға болады, сөз кезегі өзіңізде? Қазіргі облыс бойынша грипп вакцинациясы басталды осы аптадан бастап, 18-ші қыркүйектен бастап әр облысымыздың емханасында грипп вакцинациясын алуға болады. Грипп вакцинациясы бойынша ешқандай қарсы көрсетілімдер анықталмаған болатын. Облысымыздың кез келген тұрғыны облысындағы, яғни тұрғылықты жері бойынша емханаға барып, ол вакцинацияны алуға болады. Грипп вакцинациясы бойынша Қазақстанда гриппол вакцинасы әкелген болатын. Және өзіңіздің сұрағыңызға жауап ретінде, бұл грипп вакцинасын алғаннан кейін жергілікті реакция орғаны болуы мүмкін. Ол жергілікті аймақтың қызаруы, субфебрильді температура болуы мүмкін. Бірақ та грипп вакцинациясынан кейін ондай бір жанама әсерлер анықталмаған болатын. Сондықтан да кез келген адам вакцинация алуға болады. Ендігі кезекте Айзада Төлеубулатовна, жалпы осы Ғалым Сұлтанов атындағы Павлодар облыстық ауруханасы инфекциялық орталығының дәрігер-инфекционисті ретінде біздің көрерменімізге кеңесіңізді беріп өтсеңіз, яғни дені сау болу үшін жалпы қандай әрекеттерді әдетке айналдыруы керек, сөз кезегі өзіңізде. Енді қазіргі таңда науқастар адамдар ауруханаға ауырған кезде ғана жүгінеді. Бұл менің ойымша дұрыс емес. Әр адам әр өз денсаулығын өзі қолына алу керек. Айтады ғой, ауруды болдыртудан гөрі оны болдыртпаған дұрыс. Яғни профилактиканы дұрыс жүргізу керек. Менің ойымша бұл салауатты өмір салты. Ол дегеніміз бұл таза ауада көбірек серуендеу, жаяу жүру, спортпен айналысу, дұрыс тамақтану. Және де спортпен айналысу дегенде бұл физикалық жүктемелер болсын, солармен айналысу керек. Және де адамдар көп шоғырланатын жерлерге, егер де егде жастағы науқас болатын болса, егде жастағы адамдар, яғни 65-тен асқан әртүрлі жүрек қан тамыр жүйесінің, эндокринді жүйесінің аурулары бар. Және де жүкті әйелдерге осындай көп адам шоғырланатын жерлерге менің ойымша бармағаны дұрыс. Және де қазір кезде бұл профилактика бойынша инстаграмды алатын болсақ, және де әртүрлі кітаптарды, сайттарды алып қарайтын болса, салауатты өмір салты бойынша көптеген информация, ақпараттар бар. Сол информацияларды ұстанып, әрқашанда хабардар болу керек. Және де енді мен өз ойым, ауруханаларда, поликлиникаларда әр жас бойынша скринингтер өткізіледі. Сол скринингтерге біздің облысымыздың тұрғындары уақытында өтсе, көп аурудың профилактикасын және де аурудың алғашқы стадияларында анықтауға болады. Сол скринингтерді уақытында өтсе деймін. Және де қандай да бір аурудың белгілері пайда болатын болса, жергілікті емханаларға барып жүгінгендері дұрыс. Өйткені қазіргі кезде медицина дамуына байланысты
әртүрлі емдомда жүргізілуде. Және де ауруды болдыртпасы үшін әртүрлі мектептерде болсын, ұйымдарда жаңағы денсаулық күндері ұйымдастырылады. Және де әр адам кез келген ауру болып тамақтан екенінді ұмытпау керек, дұрыс тамақтана білу керек. Егер де мысалы ол науқастарда созылмалы аурулары болатын болса, сол аурулары бойынша диеталар тағайындалады. Сол диеталарын уақытында ұстағаны дұрыс деп ойлаймын. Және де адам әрқашанда тек қана жақсы эмоционалды күйде болу керек. Және де осы түрлі ақпарат құралдарымен осы информацияны алып, дұрыс өмір сүру салтын сақтанған дұрыс деп ойлаймын. Және де жаңа өзім айтқандағыдай, бұл вакцинациялау қажет адамдар вакцинацияның уақытында алу керек. Себебі қазір кезде 21-ші ғасыр болғандықтан вакцинация арқылы болдыртпайтын аурулар бар. Сол ауруларды болдыртпаған дұрыс деп ойлаймын. Азат Төлеболатұлы, бүгін біздің студиямызға арнайы келіп, сауалдарымызға жауап бергеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Алдағы уақытта жұмыстарыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Сау болыңыз. Рахмет. Қымбатты телекөрермен, айтар ұсыныстарыңыз бен пікірлеріңіз бар болса, редакцияға хабарласуды ұмытпаңыз. Телефон номері 55-76-40. Дәл қазір назарларыңызға жаңалықтарды ұсынамыз. Аман сау болыңыздар.